Қазақстан премьер-лигасының 5-ші туры тосын сыйларға толы болды. Қарағандылық кеншілер оңтүстік астаналықтарымен ұпай бөлісіп, тең есепті қанағат еткен еді. Қайраттық Аршавиннің адымы дұрыс ашылмай, Бауыржан Исламхан қызыл карточка еленіп алаңнан қолды. Кешегі экшенге толы футбол майданы туралы тілшіміз айтып берсін. Қайрат пен Шахтер жекпе-жегінен жанкүйерлердің нағыз айқасты күткені анық. Орталық стадионға жасалған жөндеуден кейін бұл маусымда өз алаңына тұңғыш рет шыққан алматылық клубтың асығы алшы түспеді. Қарағандылықтар тек стадион тамашалауға келген туристер секілді әсер қалдырды. Екінші таймда қарқын қосқан қайраттықтардың қауқары тек нысанадан қиыс кеткен соққыларға ғана жетті. Кей тұста дәлдік пен кәсіби шеберліктің ақсап жатқанын аңғарасыз. Жаңа клубтың негізгі құрамынан жайлы орын жаулап алуға жанталасып жүрген Аршавин де бұл ойында тырысып бақты. Бүгін негізінде ойын жақсы болды. Дұрыс футбол көрсетуге барлық мүмкіндік ашылған еді. Бізде тәуір шабуылдар жасадық. Тек бір гол соғу қажеттілігін өте алмадық. Он ойыншымен қалған сәтте бар ойымыз гол жіберіп алмау болды. Қайраттықтарды алаңда 10 адаммен қалдырған Бауыржан Исламхан ойын басында қарсыласына қарсы қатал ойнап сары қағаз алған еді. Екінші қателігін бас төреші тағы кешірмеді. Нәтижесі қызыл қағаз. 5 турда 5 ұпай ұстап 8-ші орында келе жатқан Қайрат футболшылары бір-бірін жатырқап жүрген секілді. Біз әр маусымды осылай бастаймыз. Ойынға бір-бірімізге төселгенше біраз уақыт кетеді. Қазіргі таңда тактикалық жаттығуларға көп басымдық беріп жатырмыз. Жалпы қазіргі бапкердің ұстанымы ұнайды. Шабуылдаушы футболдың жүйесіне көштік. Екі тарап 0-0 есебімен тең тарқасты. Жаңа бапкер, жаңа маусым. Қайрат өз жанкүйерлеріне ұзақ шабысқа қанымыз енді қызып келеді деген жұбату айтып жатқандай. Футболшылар бүгін бір-бірімен күдіктен ойнады. Пас беріп соққы жасау сәтінде батылдық жетпеді. Бұл тұста ойша тез шешім жасау маңызды. Өзіңе күмәнданып тұрғанда қарсыласын қапы қалдырады. Жалпы біздің ұжымның көрсетері алда. Биыл Қайрат 5 қаруын сайлап, ішкі чемпионат пен Еуропа лигасында нәтижелі ойнайды деп ел күтеді. Әзірге Астана мен Ертіс 15 ұпайдан еншілеп көш басында келеді. Серік Ноянбайұлы, Никита Хасанов, Ревью жаңалықтары.